Семейде елбасының өмір баяны және жолдауын таныстыратын интерактивті көрме өткізілді. Заманауи технологиялардың көмегімен ұлт көшбасшысы және оның еңбектері жайында кең ақпар беретін мұндай көрме осыған дейін Көкшетау, Петропавл, Өскемен қалаларында өткізілген екен. Елбасының өмірі мен еңбектерінен мағлұмат беретін көрме экспозициясында интерактивті стендтер, елбасы туралы 3D форматындағы фильмдердің мультимедиялық бұрышы, фотосуреттерге арналған заманауи тач-үстелі қойылған. Сондай-ақ көрмені тамашалауға келген жастар президент жолдауының негізгі бағыттарымен елбасының өмір баяны жайында өткізілген сұрақ-жауап сайысына қатысып, білімділер арнайы сыйлыққа ие болды. Қазір заманның өте тез дамып, инновациялық бағытта өте қарыштап дамып отырған кезеңінде жастардың мынау қызығушылығын жаңа технологияларды қолдану арқылы ояту қалаған елбасының кітаптарын өздерінің телефондарына, жаңа айфондарына, соңғы смартфондарына жүктеп алу мүмкіндігін беретін бір көрме болып табылады бұл. Әрине, бүгінгі көрме бұл заманауи көрме елбасын одан әрі жақынырақ тануға жастардың қызығушылығын арттырды деп ойлаймын. Себебі бүгінгі көрме аясында әртүрлі интеллектуалдық ойындар ойнатылып, елбасының өмірбаянын танып білуге жастар құлшынып, атсалысып, өзінің ойлар пікірлерімен бөлісті.